Петропавлда жыл басынан бері 24 өрт оқиғасы тіркеліп отыр. Өкінішке қарай тілсіз жаудың салдарынан 2 адам қаза тапты. Құтқарушылардың сөзінше өрт оқиғаларының 80% жеке сектордан шығады. Мұндай жайттардың алдын алу мақсатында қалалық төтенше жағдайлар басқармасының мамандары, тәртіп сақшылары және белсенді жастар бірлесіп рейд өткізді. Іс-шара вагонная көшесі бойынан бастау алды. Мамандар қасқатар орналасқан үйлердің есігін қағуда. Алғашқы баспанада ешкім болмады. Ал келесі тұрғын жайда есі қарсы алды. Мұнда зейнеткер отбасымен бірге тұрады. Дома печку топите? Конечно. Покажите как? Ознакомьтесь. А что показывать? Хорошо топлю. Еще в мане выжила. Печку посмотрим, я вам объясню. Құтқарушылар қарияға жылыту маусымы кезінде қатаң сақталуы тиіс ережелерді еске салды. Пештің қалай жұмыс істеп тұрғанын да тексерді. Талаптардың барлығы толық орындалған. Алайда алда жалда от бас көтерсе дабыл қағатын датчикті кездестірмедік. Үй иесінің өзімен тілдесуге тырысып еді, қысылғандықтан ба жауап беруден бас тартты. Десе де жуы қарада арнайы құрылғыны орнататындығын айтты. Баспана ішіне датчик орнатқан дұрыс болады. Былтыр осы құрылғының арқасында бүтіндей бір отбасы аман қалды. Қаладағы баспаналардың біріндегі пештен улы түтін шыққан. Оны сезбей ұйықтап жатқан адамдарды дабыл оятты. Тұрғындарға айтарым, жылыту маусымы аяқталғанға дейін пештеріңізге абай болыңыздар. Онда ақаулардың жоқтығын күнде көз жеткізіп отыру маңызды. Құтқарушылар берген статистикаға сүйенсек, жыл басынан бері облыс орталығында 24 өрт фактісі тіркелген. 2 адам қаза тапты. Оқыс оқиғалардың басым бөлігі нақтырақ айтсақ 80% жеке секторларда орын алған. Мамандардың сөзінше қызыл жалын көбіне тұрғындардың жауапсыздық танытуынан туындаған екен. Тентек суға тойып алып шылымды өшірмеген күйде ұйықтап қалғандар да бар. В отделе ювенальной полиции. Қауіпсіздік ережелерін балалар да білуі керек. Олар ережемен таныс болса, оттың тұтануына жол бермейді. Рейд барысында тұрмыстық зорлық-зомбылықты болдырмау жайлы да түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Тұрғындарға арнайы ақпараттық қағаздар тараттық. Ал қызыл жартай қоғамының мүшелері санитарлық талаптарды еске салып жүр. Соблюдайте, пожалуйста. Қоғамдық орындарда маска тағып жүруді ұмытпаңыз. Өзге жандардан арақашықтықты сақтау да маңызды. Қолды антисептикпен өңдеп отыру керек. Осындай қарапайым әрекеттің нәтижесінде өзіңіздің және жақындарыңыздың денсаулығын өмірің сақтап қаласыз. Профилактикалық шара алдағы күндерде жалғасын таппақ. Маржан Қасымбек, Әлішер Әшімов, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.